Бұл спутник аялдамасы маңында орналасқан Дина супермаркетінің алдындағы көрініс. Мұнда жайқалып өсіп тұрған 10-ға жуық ағаш оталған. Айналасының жайлылығын ойлаған 1886 мейрамхана иесі мердігер ұйымды жалдап ағаш отауға пәрмен берген. Олар болса ағаштарды санитарлық кесу талаптарын ескерместен аяусыз аралаған. Нәтижесінде жіптей тізіліп біркелкі жайқалып тұрған ондаған ағаш оталды. Вообще очень, конечно, это не эстетично. Эстетикаға сай келмейді. Табиғатты құртып жатыр деп ойлаймын. Менің ойымша, қаламызды одан әрі көгалдандыру керек секілді. Бізге сол жетіспейді. Надо? Я так думаю. Негізі әдемі көрініп тұрған жоқ. Не айтарымды да білмей тұрмын. Мүмкін бұны әкімшілік шешетін шығар. Кескен дұрыс қой? Не үшін олай деп ойлайсыз? Енді анау бір жер лас болады, қайта-қайта түсіп. Кедергі жасай ма? Иә, кедергі жасаймын. Адам қандай былай. Қаланың сәнін құртады деп ойламайсыз ба? Енді қайтадан көшеді ғой. Тұрғындардың талабы бір. Олар кесілген әр жасыл желектің орнына жаңасын отырғысын деген пікірде. Рұқсатсыз кескен мейрамхана иесіне құқық қорғау органдары 184 мың теңге айыппұл салған. Біз сол 1864 ресторанына барған болдық құқық қорғау органдарымен. Сол кезде участковый тарапынан жаңағы мейрамхана иесіне 50 МРП штраф салынды, яғни 184 мың теңге. Ертең сот процесіне баратын болып, сол жаңағы содан кейін сол сот процесіне штраф төлетіп осы мейрамхана иесіне. Айта кетейік, заңсыз ағаш кескендерге жаза қатаң. Мейрамхана иесіне 386 бап бойынша сот процесі өтіп, ағашты заңсыз отаған үшін 50 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынды. Назма Есболсынова, Владимир Грушов, Тәулік.